Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Облысымыздың Сәтбаев қаласындағы көп қабатты тұрғын үй апатты жағдайда. Үйде отқанда тұрмасы сықылап құлайды. Аяғын бәрі құлап отыр. Түнге қарай жатқанбыз, солай шошып кетті ғой. Подъездің бәрі құлап отыр. Қаламыздың қақ ортасында 10 минут ішінде ұрылар 1 миллионға жуық ақша ұрлады. Қала басшылығының келісімі атты Еуропалық кеңеске Қарағандыда енгізілмек. Облысымыздың Сәтбаев қаласындағы көп қабатты тұрғын үй апатты жағдайда. Қабырғасы қақыраған ғимаратты тексеріп шыққандар баспана тұруға жарамсыз деп шешкен. Осыған сәйкес тұрғындарға үйлерінен көшу туралы хабарламалар таратылыпты. Бірақ пәтер иелері жалғыз баспанадан өзге барар жеріміз жоқ деп зар жылап отыр. Өйткені жергілікті билік тұрғындарды уақытша баспанамен қамтимыз дегендерімен әзірге нақты атқарылған іс-шаралар жоқ. Мына екі подъезді көп қабатты үй 1989 жылы салынған. Маңайындағы саман үйлерде емес, еңсесі биік, керегесі кең көрінгенімен салынғалы бері салғырт қараған ғимараттардың жағдайы қуантарлық емес. Былтыр күзде қабырғада түскен сызат күн сайын ұлғайып бара жатқасын мұндағы жұрттың қаупін сараптама растаған. Жергілікті билік осы мәселеге қатысты тұрғындарға баспананы босатыңдар депті. Үйді босатыңдар дейді. Аварийный дом, біз сендерге ескертіп қойдық шығындарды, біз қайда барамыз? Біздің баратын жер жоқ. Кейде сытырлағанда жүгіріп шығамыз, құлап жатырмады. Енді пока құлаған жоқ. Осыдан 15 жыл бұрын үйдің қабырғасы сыр беріп, төбесі отыра бастағанда биліктегілер темір тіреушілерді орнатып қауіптің бетін алғандай болады. Ал тұрғындар содан бері талай табалдырықты тоздырғанымен оң нәтиже шықпаған деп ашынады. Тіпті мұндағы пәтер иелері корпоративі үйдің жайына бас ауыртып балдыр сыздатпаған сыңайлы. Ақыры қыстың ортасында қабырғалары сөгіліп бүтін бір тұрғын үйдің дәл ортасынан екіге айырылуы жақын қалған. Салған сараптама қортындысы жертөледе қайта-қайта толатын су іргетасын шайған ғимаратта тұруға болмайтынын көрсетеді. Жөндеуге де мүлдем келмейді. Қабырғаға түскен сылатты сылап сипап алмайсың. Түнгі тыныштықты бұзар қабырғалардың бөлшектеп құлауынан соңғы кезде жұрт ұйқыны ұмытыпты. Үйде отқанда тұрмасы сықылап құлайды. Аяғын бәрі құлап отыр. Мәселені шешуге жен тіріп кірістік деген билік әзірге бір шешімге келе қоймаған. Бірақ қалай болғанда да тұрғындарды апатты ғимараттан шығарудың амалын жасау керек дейді олар. Туыстар болса, баратын жерлер болса, өздері босатып барып, бізге жаңағы үйді босатуымыз керек бірінші мәселе. Одан екінші мәселе ол кісілерге үй тауып беруіміз керек өзіміз. Басқа общежитиялар бар ма, басқа да бос тұрған үйлермен қазір біз онымен жұмыс істеп жатырық. Ол кісілердің бәрін біз уақытша бір жерге көшіруіміз керек. Біз ол кісілерді жаңағы кезекке қоюымыз керек, сол кезек бойынша үй беруіміз керек. Осыдан 3 жыл бұрын заң бойынша пәтердің ақысын берер едік. Қазіргі санға сәйкес пәтер кезегіне тұру керек дейді шенеуліктер. Сондықтан далада қалайын деп тұрған отбасылар онсызда жылдар бойы кезек күтіп сарылған мыңнан аса қаладағы баспанасыздардың қатарында қосылмақ. Ал жоспар бойынша алдағы 2-3 жылда Сәтбаевта салынатын баспананың саны 100-ге жетер жетпес. Айман Сағата, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың қақ ортасында 10 минут ішінде ұрылар 1 миллионға жуық ақша ұрлады. Дүкенге кірген Андрей Звежинский небары 10 минутта құжаттарымен қомақты қаржысынан айырылды. Сорақысы сол арадан 7 күн өтсе де қозғалған қылмыстық іс қолдан қолға өтіп, Ішкі істер министрлігінің Қарағанды академиясының 4-ші курс студентіне түскен. Толығырақ тілші бейне материалында. Банктен 1 миллионға жуық ақшамен шыққан Андрей Звежинский Нүркен Абдіров көшесіндегі дүкендердің біріне бас сұғады. Керектісін 10 минут ішінде алып шыққанда жеңіл көлігінің шынысы сынып, қомақты қаражаты бар сөмкесінің ұрланғанын көреді. Сол сәтте 102-ге хабарласып үлгерген кәсіпкер 55 минут күткендігін айтады. Я сразу позвонил 102.
күтіңіз қазір келеді. Өкінішке орай бұл жерде бейнетаспалар орнатылмаған дейді. Мен 10-20-40 минут күттім. Соңында әйтеуір 55 минуттан соң келді. Ал ол кезде куәгерлердің бәрі кетіп қалған еді. Жеке кәсіпкерге полиция қызметкерлері бізден хабар күтіңіздер депті. Алайда сол кеткеніне мол кеткен. Қаланың қақ ортасында жоқ бейнетаспаның банкте болатынына сенімді Андрей өз ісін өзі қарастыра бастаған. Өйткені қылмыстық іс қолдан қолға беріліп, соңғы тергеп жатқан кісі ішкі істер министрі Қарағанды академиясының 4-ші курс студентіне өтіпті. Андрей жеке кәсіпкер болғандықтан оған құжаттары ауадай қажет еді. Сондықтан да ол өзі әрекет жасап көрген білгендерден көмек сұраған. Нәтижесінде оның сөмкесін қала тұрғыны гараждардың алдынан тауып алғанға ұқсайды. Во вторник звоню. Гараждардың жанына барсам, жеке мөрім, құжаттарым планшетіме дейін сонда. Тек ақша жоқ. Тауып берген кісіге үлкен алғысымды айтамын. Полицейлер шақырттым. Сол жерде 3,5 сағат болдық. Алтын көрсе періште жолынан таяды демекші Андрей қала тұрғындарының құлағына алтын сырға дейді. Көліктің көз көрінер жеріне құжат, ақша, сөмке қойып кетпеулерін сұрайды. Гүлназия Мерханқызы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласы абаттандыру бақылауында тұр. Бүгін әкімшілікте өткен кеңесте қаланы абаттандыру, санитарлық тазалау, жарықтандыру жөніндегі шаралардың орындалу барысымен қала әкімі Мейрам Смағұлов танысты. Тұрмыстық қоқыстан тазарту жөнінде аудан басшыларына бірқатар тапсырмалар жүктелді. Шахар тұрғындары тұрмыстық қалдықтарды контейнерлерге жинау этикасын сақтамайтынынан орын алып отырған. Ластану қала әкімі Мейрам Смағұловты қатты қынжылтты. Сонымен қатар су жіберу каналдарын ластап, дүкендердің архитектуралы бейнелерінің нашарлығы, қоқыс үйінділерінің болуы секілді бірқатар проблемалардың шешімін іздестірді. Я вам показываю. Здесь политехнический есть, нет? Там просьба у вас, вот военная кафедра есть же. Помочь. И этот район вместе с УВД надо пройти с жителями. Это из года в год повторяющаяся картина. Іске асырылып жатқан шаралардың нәтижесінде қалада айтарлықтай таза болғанымен, бүгінде өзекті мәселеге айналған жарнаманың жағдайына тоқталды. Әр бұрышты әлінген әнші қонақтардың плакаттарын жоюды да тапсырды. Ал дискілерді заңсыз сатқан сауда нүктелеріне баса назар аударуларын айтты. Это уже новое после Хайратный спас. Ее запилить будет по 7 года. Екі айлық сенбіліктің біріншілігінде Октябр және Қазбек би атындағы аудан әкімшілігі көптеген қоқыстан тазарып қалғандарын жеткізді. В проведенных субботниках приняло участие 1100 коллективов, участие порядка 18 тысяч человек. Проведена уборка 3300 га территории района. Значит, была задействована 94 спецтехники, 16 погрузчиков из них и 78 самосвалов. За период проведения субботников вывезено около 1000 кубометров мусора. Қала басшысы Мейрам Смағұлов аталмыш сенбілікті тұрғындардың өздерімен қоса өткізуді талап етті. Қоқысты әкімдер емес, жұртшылықтың өздері лақтыруға әдеттенген, дейді басшы. На ваших слайдах я не вижу. Между предприятием малого среднего бизнеса, малого большого бизнеса, на северной промзоне, внутри заборов, за заборами, очень тоже много мусора. Надо их приглашать, надо с выездом проехать с ними, как мы это делаем. Ну, показать им, они просто не видят этого. Попросить, они все люди понятны. Сөз соңында Мейрам Смағұлов қатысып отырған барлық мемлекеттік органдардың қызметтердің өкілдеріне көріктендіру, жарықтандыру, қаланы санитарлық тазалау бойынша жұмыстардың тиімділігін арттыру қажет екендігін бас айта кетті. Гүлназия Мерханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин».
Профиль Галвин 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қала басшылығының келісімі атты Еуропалық кеңеске Қарағандыда енгізілмек. Ол бірлестікке кіру жасыл экономиканы дамытуға жол ашатын бірден бір мүмкіндік. Бұл шара алдағы уақытта қалай жалғасады, кеншілер шаһарына не береді? Аталмыш мәселе қалалық мәслихаттың күн тәртібінде қарастырылды. Халық қалаулары біздің қаламыздың да Еуропалық қала басшылығының келісімі атты кеңеске кіруіне дауыс берді. Бүгінгі таңда экологиялық ластану, климаттың өзгеруі жаһандық өзекті мәселеге айналған. Ал бұл шара арқылы қаламыздың экологиялық таза болуына, өндіріс қалдықтарынан арылуға, техника мен табиғаттың ерекшеліктерін тиімді пайдалануға жол ашпақ. Қала басшылығының келісімі атты қоғамдық кеңесті Еуропалық комиссия құрған. Кеңес 7 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Шаһарымыздың әкімшілігі мен депутаттар бұл ассоциацияға мүше болу қаламыздың өзіндік бейнесін қалыптастыру. Целью его является. Бұндағы негізгі мақсат жергілікті билік пен қала тұрғындарын экологиялық білімін және облысымыздың энергетикалық деңгейін көтеру. Қоғамдық бірлестікке міндетті түрде кіру қажет. Сонда облысымыздағы энергия үнемдеу саясаты тиімді жүзеге асырылып, ауаны ластау азая түспек. Әлкімді шара республика аймағында Еуропалық кеңеспен және ұлттық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы палатасымен бірлесе отырып іске асырылады. Шара аясында шаһарымызда 6 жылдан бері ауаға тарап келе жатқан көмір қышқыл газы 20% төмендетілмек. Бұл келісімге елімізде 6 қала әкімшілігі қол қойған. Ендеше Қарағанды да игілікті істен тыс қалмақ емес. Необходимо отметить. Атап айтқанда, қала басшылығының келісімі кеңесіне кірсек, қаламыздың энергиялық белсенділігі артып, энергиялық қуатты жоғалту келеңсіздігі болмайды. Ассоциация біздің қаламызда табиғи энергия көздерін өзіміздің қажетімізге қарай игеруге мүмкіндік жасайды. Жасыл экономиканы дамыту ғаламдық заманауи үрдіс. Қала әкімшілігі келісімге қол қойып, ассоциация құрамына енсе, шаһарымыздың өркендеуіне жағдай жасалады. Ізгі үрдісті жалғастыру елімізде мемлекеттің саясатына сай жүргізілмек дейді әкімшілік қызметкерлері. Жаңабек Нарф, Олжас Қабасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағандыда сіздің жолаушыңыз бала іс-шарасы басталды. Жолаушы балалардың көліктерде құрбан болу көрсеткішін төмендету мақсатында өткізіліп отырған науқаннан балалар қауіпсіздік шараларына қанық болды. Ең бірінші сақшылар экипажы Құлыншақ балалар үйінен бастады. Оқушыларға жол жүру ережесін насихаттаушы фильм көрсетілді. Полицейлердің арнайы техникаларын ұстап, көліктеріне отыру мүмкіндігі бұйырғандардың көздері бал бұл жанды. Акция барысында инспекторлар тәрбиеленушілермен профилактикалық әңгімелесу өткізіп, тақырыптық кітапшалар мен үнпарақтар таратты. 4 күнге ұласатын науқанның екінші аялдамасы нөмірі 2-ші Нұрмақов интернаты мен Топар кенті болып отыр. Ал Құлыншақ балалар үйінің оқытушылары болса, осындай игі шаралар көптеген мағлұмат береді дейді. Мен ойлаймын, өздеріне керекті мағлұмат алып, жол қауіпсіздік ережелерін сақтауды үйренді. Және де жаңа жас жолаушылар тобы бізге әртүрлі бағдаршам туралы, жолдағы қауіпсіздік ережелерін сақтау туралы көп мағлұмат. Қаламыздың кішкентай тұрғыны Әділ Сарбаев қайырымды жандардан көмек сұрайды. Медицина тілімен айтқанда Әділ сирек кездесетін ауруына шалдыққан. Елімізде көп емнің шипасын жазалатын құралдың жоқтығынан бүлдіршінді Кореяға жібереді.
Әділ Северанс ауруханасында медициналық тексеруден өту үшін 35 мың ақш долларын төлеген болатын. Әрине, қайрымды жандардың арқасында, дейді анасы. Енді екінші еміне кәрістер 95 мың ақш доллар сұрап отырған көрінеді. Үмітін үзбеген ана баласының өміріне араша болу үшін баршаңызды акцияға қатысуға шақырады. Сіздердің бір көңілдеріңіз, бір жолақыларыңыз адам өмірінің нәрі екенін ұмытпағайсыздар. Ендеше баршаңызды сағат 10-нан кешкі 6-ға дейін Таир сауда орталығына шақырамыз. Бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында даму кәсіпкерлерді қолдау қоғамы Теміртау қаласына бас сұқты. Іссапар барысында үкіметтен қолдау тапқан Анли, Инкар 1, Универсал Строй Теміртау жауапкершілігі шектеулі серіктестерінің жұмыс қарқынын қадағалап басқа да жекелеген ұйымдарға осындай бағдарламаның барын насихаттады. Бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы 2011 жылдан бері жұмыс жасауда. Даму кәсіпкерлерді қолдау қоғамы аталмыш шара аясында жекелеген ұйымдардың тасын өрге сүйрету мақсатында қаржылай көмек қолын созуда. Анли, Инкар 1 және Универсал Строй Теміртау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі осындай егістен демеу тапқан кәсіптік бірлестіктер. Асылгүл Сүйенбай үкіметтің қолдауынан құрылған Анли балабақшасы көптеген балабақшаларды қарамағына алып отырғанын жеткізді. Осындай бағдарлама бар екен көбісі біле қоймайды. Тек қана осындай кедек болған жағдайда, мысалы жаңағы басшымыз айтып отыр, өзінің баласын жаңағы осындай мектеп алды мекемесіне бере алмай, сондай себептен өзі ашқанын айтты. Және де осылай мемлекеттің осындай бағдарлама арқылы қолдау көрсеткеніне рахмет. Көптеген ата-аналар балаларын жаңағы осында орналастырып, қуанышты болып отыр. Мемлекетімізге рахмет айтамыз. Осындай шағын орталықтар немесе осындай балалар мекемесі ашыла берсін. Универсал Строй Теміртау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі даму кәсіпкерлерді қолдау қоғамының қолдауына ие болғандардың бірі. Максим Давлетшин шағын өндіріс орнын кеңейту мақсатында банктік бөлімшелерден несие алмақ болған. Алайда кәсіпкердің қаржылай несиеге қойған кепілі талапқа сай келмеген. Өндірістік орын көлемін ұлғайту үшін қаржы тапшы болды. Сөйтіп несие рәсімдеуге банктерге бардым. Олардан даму кәсіпкерлерді қолдау қоғамы жайында естідім. Міне содан ісіміз алға басып, даму үстіндеміз. Инкар 1 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өндірген құрал саймандарын Ресей өңіріне де жібереді екен. Сұранысқа ұсыныс болып отырған кәсіпорын кәсіпкерлерді қолдау ұйымына алғыстарын айтуда. Организовалось наше производство в 1998 году. Это было небольшое помещение, арендуемое помещение. Три станка, которые были расположены в данном помещении, и буквально три токаря. И до сегодняшнего дня мы разослись уже такое большое производство, состоящее из двух цехов, с большим штатом, 47 человек. Шағын және орта бизнесті дамыту негізінде жасалып жатқан істер көптеген кәсіпкерлерге демеу болуда. Кәсібінің нәсібін табамын дегендерге әрдайым есігіміз ашық, дейді Жандос Бүкенов. Және де барлық кәсіпкерлерді осы бағдарламаларға қатысуларын сұраймын. Оқуға жіберуге болады кәсіпкерлерді, және де осындай субсидия алуға, кепілдеме алуға, барлық жағдай жасауға кәсіпкерлерге біз дайынбыз. Бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында даму кәсіпкерлерді қолдау қоғамы өз жұмысын жалғастыруда. Алға қойған мақсат пен ниет болса, үкімет тарапынан қолдау болар анық. Мақсат Бисенаев, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ұлттық құндылықтар мен жастар бойында патриотизмді қалыптастыру негізінде қазақ халқының мұрасы кітапшасы жарық көрді. Нұржан Жұманың бастамасымен баспадан шыққан басылымның мақсаты ұлы қазақ халқының тілі мен тарихын, салт дәстүрін танытумен қатар насихаттау. Қазақ халқының мұрасы кітаптар сериясы жастар саясаты жөніндегі орталықтың сараптамасынан өткен. Авторы Нұр Отан партиясының мүшесі Нұржан Сұршалы. Оның айтуынша, бұл басылымның ерекшелігі оқырмандарға қолжетімділігінде. Бүгін қазақ халқының мұрасы кітаптар сериясының тұсаукесері өтіп отыр. Аталған сериядағы шығарудағы басты мақсат мына ел жастарын отансүйгіштік тәрбие беру, патриоттық тәрбиені қалыптастыру мақсатында шығарылып отыр. Осы кітаптар сериясында жалпы қарап отырсақ, 15 кітап көлемінде қазіргі уақытта жарыққа шықты. Оның ішінде мына жастарға патриоттық тәрбие беру бірінші кітабы, одан кейінгі мына тәуелсіз Қазақстан мемлекетінің тарихы, қазақ халқының салт дәстүрлері, ұлттық ойындары, ұлттық ас мәзірлері,
Сонымен қазақтың халық күйлері мен әндері сынды жаңағы жинақтар жарық көріп отыр. Жастарды этномәдениетке, ұлттық құндылықтарға баулу мақсатында шығарылып отырған қазақ халқының мұрасы кітаптар сериясында автор ұлт ұлыларын да ұлықтауды ұмытпаған. Баспаның жарық көруіне Нұр Отан партиясының мүшелері қолдау білдірген. Олар да осындай басылымдардың келешек ұрпаққа тәлім-тәрбие болатынына сенімді. Егер осындай жарық, осындай ұлттық құндылықтар дәріптейтін тағы да кітаптар, сонымен қатар бірнеше жобаларымыз тағы да іске қосылса, еліміздің ұлт жанды отан сүйгіш патриотын тәрбиелеп аламыз деген ойдамыз. Қазіргі даму қарқыны жоғары заманда өркениет талабына сай өскелең ұрпақты тәрбиелеуде ұлттық тәрбиенің алатын орны ерекше. Мақсат Бисенаев, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Нөмір 2-ші Нығмет Нұрмақов мектебінде халықаралық перспективада оқыту мен білім беру атты республикалық семинар өткізілді. Семинар дарынды балаларды халықаралық деңгейде оқыту өзге елдің ғылым білімін игеру және мемлекеттік тілдің аясын кеңейту мақсатында өткізілді. Аталмыш шараға республикамыздың дарынды балаларды оқытатын мектептердің ұстаздары қатысты. Жеті жұрттың тілін біл, жеті түрлі ілім біл. Бабалардың асыл сөзі бүгінде жастарымыздың айқын мұратын айналды. Нығмет Нұрмақов атындағы мектеп дарынды балалар тәрбиелеп, жаратылыстану пәндерін бірнеше шет тілдерінде оқытып келеді. Республикалық дарын орталығы семинарды өткізуге Нұрмақов мектебін таңдауы да тегін емес. Мектеп директоры Есентай Ашымовтың айтуынша, осынау білім ошағында мемлекеттік тілді басты құрал ретінде пайдаланып, оқушыларға шетелде еркін білім алуға, жастарды ұлттық үлгімен патриоттыққа тәрбиелейміз дейді. Осы мектеп үлгісінде оқушылардың халықаралық хабардарлыққа ұлттық сана-сезім мен патриотизм арқылы ие болуын қамтамасыз ету. Яғни болашақта үш тілді қатар меңгерген бала шетелдің адептісі болып кетпей, елінің патриоты болу керек. Ол барлық тілімен Қазақстанға қызмет ету керек. Таланты тасты жаратын жастарды халықаралық деңгейде оқыту, үш тұғырлы тілмен қоса өзге тілдерді де меңгеруге жағдай жасау заман талабы. Семинардың негізгі мақсаты да еліміздегі алдыңғы қатарлы мектептермен тәжірибе алмасу, игі бастамалар тарату, жүзеге асыру болмақ. Бүгінгі таңда полиглоттардың көбеюі дамыған елдердің озық білімін игеріп, елімізге қажетті техникалық мамандарды да даярлауға тамаша мүмкіндік болмақ. Қазақ ұрпағының техникалық жағдайға физика, химия, математика тілдерін ағылшын тілінде оқыту. Негізгі тұғырымыз мемлекеттік тіл. Семинарда Нұрмақов мектебінің өзге тілдерде жаратылыстану пәндерін оқыту үрдісі көрсетіліп, басқа мектептердің озық үлгілері насихатталды. Енді осы шарада алған білімдерін республикамыздың ұстаздары өз мектептерінде қолданбақ. Жаңабек Нарф, Олжас Қабасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұл шақты келісімнен кейін үлкен жобаның тұсауы кесіліп, студенттік құрылыс жасақтарының қызметі жақсарылмақ. Бүгінде жазғы демалыста оқу орындарының оқушылары бос жүрмей, олардың жұмыс істеуіне барлық жағдай жасалынған дейді ұйымдастырушылар. Жастар саясатының басымдықтарының елбасы Қазақстан 2050 бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ атты Қазақстан халқы жолдауының түйінді мақсаттарының бірі мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Назарбаев бұл стратегия жастарға арналған деп жастардың алдында үлкен міндет қойды, мақсат қойды. Осыған байланысты басқарма негізгі мақсаты бәсекеге қабілетті, инабатты, дені сау жас азаматтарды қалыптастыру, оларға жан-жақты әлеуметтік қолдау. Меморандумның басты мақсаты бірлесіп жұмыс істеп, бір-біріне көмек көрсету болып табылады. Осының арқасында құрылыстық жасақтардың сапасын жақсарту көзделген. Студенттік құрылыс және жастар мен жастардың қатарына қосылуға шақырамын. Бүкіл күш бізде, бізбен болыңыздар, біз сіздерге жазғы еңбек маусымында жақсы жұмыс тауып береміз. Айта кету керек, жасыл ел жасағы өзінің 10 жылдық мерейтойын атап өтпек. Осының бәрі үш шақты келісімде аталынып кеткен. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қасиетті жұма күніне келіп түскен жаңалықтар осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырып отырсаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Демалыстарыңыз сәтті өтсін ағайын.